тауықтіректерін дайындаймыз. Тауықтың төс етін мынандай тілек етіп тұраймыз. Тұз қосып араластырамыз. 30 минут маринаттаймыз. Сұйық қамыр үшін бір жұмыртқаға мұздай су құйып араластырамыз. Ұн, тұз, бұрыштың қоспасын, кептірілген сарымсақ және тәтті паприка саламыз. Бәрін жақсылап араластырамыз. Одан кейін тауықтың төс етін сұйық қамырға саламыз. Артынан демдеуіштер қосылған ұнға аунатып аламыз. Қызылсары түске дейін күнбағыс майында қуырамыз. Тауық стрипстері дайын, 5 минутқа қалдырып, одан кейін дастарханға қоюға болады. Дайын стрипстерді Три желания классикалық кетчупмен беруге болады. Астарыңыз дәмді болсын, бізбен бірге әзірлеп, нәтижесімен бөлісіңіздер.